қазақстан мен екі арадағы сауданы дамытуға мүдделі екі жақта сауда 1 миллиард доллардан асады бұл әзірбайжан түркі мен түркіменстанмен жасалған саудамен салыстырғанда айтарлықтай көп мен екі жақта саудада бидай ұн бағыс майы басымдыққа ие сондықтан бұл елмен сауда ынтымақтастығы арта түспек бұл туралы премьер министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі серік жұманғарин айтты ауғанстанда сауда үйі ашылып оған арнайы өкіл тағайындалған ресми өкіл жұмысты үйлестіруге жауапты өткен ауғанстанның аумағы өте үлкен Екі жақты сауданы дамытуда нарықты зерделеп жергілікті кәсіпкерлермен танысу қажет ауған кәсіпкерлерін осында шақырып бизнес форум өткізу жоспарда бар оларға қазақстанның мүмкіндігін көрсету қажет деді министр